Саламатсыздар ма, YouTube каналының көрермендері. Бүгін сіздермен жұмыртқасыз желатинменен ванильді зефир жасау тәсілімен бөлісетін боламын. Бізге керегі шекер, желатин, лимон қышқылы, сода, ванилин керек. Бірінші шекерімізді суға қайнатып аламыз. Қайнағаннан кейін қозғамастан 5-6 минутқа қайнатып алатын боламыз. Міне осылай. Желатинді суға, қайнаған суыған суға бөктіріп алатын боламыз. Міне осылай бөктіріп алдық. Енді бұны қайтадан ерітетін боламыз. Өзінің мінекі бөлек осылай ертеміз. Еріген шекеріміздің үстіне желатинді қосып 10 минут миксерлейтін боламыз. Міне осындай ақ көпіршік болады. Миксерле отырып, лимон қышқылы мен ванилин салып тоқтатпай, тағы 5 минутқа қозғаймыз, миксерлейміз. Сосын чайнин соды салып, 10 минут қозғайтын боламыз. Міне біздің зефиріміз дайын болды. Енді бұларды қапшыққа салатын боламыз. Қапшығымызға насадкілерді орналастырып, міне осылай насадка ромашка салдым. Қапшығымыз толғанша салып, дайын пергамент қағаздарының үстіне орнататын боламыз гүлдерімізді. Міне осылай жақсылап толтырып аламыз. Сосын жаймен деп гүлдерімізді осылай үстіне отырғызатын боламыз. Енді біздің ыдысымыз үлкен болғандықтан бұны мұздатқышқа қоймаймыз. Салқын температурадағы бөлмеге қоя саламыз. 3 сағатта бұл кеуіп қалады. Сосын алып, бір-біріне жабыстырып қоятын боламыз. Міне осылай орналастыратын боламыз біздігі. Зефиріміз дайын болды. Міне енді кепті 3 сағат. Кепті бұл, жәймен деп орындарынан қозға бағалып, асты жұмсақ болады, бір-біріне қосып қоятын боламыз. Міне біздің зефиріміз дайын болды. Сіздермен бірге болған Лейла. Видеоның соңына дейін көрсеңіз, лайк басып, комментария жазып, тіркеліп отырыңыздар.